Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның үйінде қызметші болып жүрген Анасты Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салам бір нәрсеге бұйырады. Ол бала сыртқа шыққаннан кейін сырттағы ауыл балаларымен бірге ойнап, жаңағы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның тапсырмасын ұмытып кетеді екен. Содан бір кезде жайға Анас сахаба айтады, сол балалармен бірге ойынның қызығына түсіп, сондай бір тамаша ойынды жалғастырып жатқан ек, артымнан кеп бір қол ұстады дейді. Қарасам, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саламның қолы екен дейді. Сол кезде Пайғамбар алейхи салам бірден күлімсіреп тұрып айтты дейді. Я Анас, Анастай, құлыншағым, жаңағы бұйырған нәрсеге бардың ба деп. Сол кезде әлгі кісі айтады, мен сасып қалдым дейді, деру, иә деп бардым дейді. Қарасаңыз, біз қалай бала тәрбиелейміз, біз кішіге қандай өнеге үлгі ізет жасаймыз, ал пайғамбарлар қалай жасап атыр. Егер де біздің баламыз сондай бір нәрсеге жұмсағанда бармай қалатын болса, біз не істейміз? Қолымызға шыбық алып, немесе басқа нәрсе алып, айғайлап, қабағымызды түйіп тұра кеп жүгіреміз, о бала тұра кеп қашады. Бала жастайынан ұядан нені көрсе, қиядан соны таниды дейді. Алдыңғы арба қалай жүрсе, соңғы арба солай жүреді дейді бабаларымыз. Демек, біздің ұлдарымыздың инабатты, ұлағатты, халыққа сыйымды, қоғамның бір жарамды азаматы болу үшін бізге қарап өседі екен. Ұрпақ бізге қарап өседі екен. Сондай-ақ, баланы дүзеуге һәм бұзуға себеп болатын бір шарт жас күнде көрген өнеге дейді. Балаға жасаған ізетің өзіңе қылған құрметің дейді бабаларымыз. Балаға қандай ізет, қандай құрмет, қандай жақсылық жасаймыз, ол өзімізге жасап атқан нәрселеріміз екен. Себебі адамзат ұрпақпен мың жасайды дейді. Біздің мың жылдық алдағы ғұмырымыз бүгінгі тәрбиелеп отқан балаларымыздың жемісінде екен. Сондықтан біз балаға қандай ізет жасаймыз. Енді мынау ізет деген сөздің өзіне келетін болсақ, атауынан шығып тұрғандай, із жаса деп, із сал деп, өзіңнен бастап өнеге бол, өзіңнен бастап үлгі бол деген нәрсені білдіріп тұрғандай, осы ізет қыл деген нәрсенің өзінен. Мына Пайғамбар саллаллаху алейхи ва салам айтқандай, кішіге ізет жасайтын, үлкенге құрмет жасайтын осындай ұрпақтарды тәрбиелеп шығуға әр қайсымыз міндеттіміз. Біздің отбасымызда немерелеріміз бар, шөберелеріміз бар, ұлдарымыз бар, қыздарымыз бар. Біз осыдан бастасақ, қоғам түзеледі. Біз әуелі өзімізден бастауымыз керек. Қоғамның балыққан нәрсесіне бұзылған жастары бұзылды, жастары бұзылды деп елдің жастарына қарағаннан көр, біз өзімізден бастасақ, ата көрген оқ жанар, шеше көрген тон пішер дейді. Бізді көріп оқ жанатын, мылтық ұстап жаңағы жауға шаппаса да халқын тура жолға бастайтын иманды, инабатты, ибалы иншалла ұрпақтар шығады өздеріңізге қарап. Сондықтан Алла Тағаланың осы аяти кәрімінде Луғман хаким баласына қандай мейірімділікпен қараңызшы өзін. Уағыз жасап жатыр. Охуа яизуху дейді. Луғма хаким баласына уағыз жасап жатыр дейді. Қалай? Я бала хаим деп. Я құлыншағым. Біз не дейміз? Әй, намаз оқы, тұр. Бар, істе анан, айғайлаймыз біз әмірмен. Дәл сол сықылды біз өзімізден бір жас кіші болса да, соған өнеге болып, үлгі болып, соны жақсылыққа бастайтын бір із салуымыз керек. Міне бұл кішіге ізет деп аталады. Сондықтан Алла Тағала баршамызды бүгінгі уағыз насихатымыздан алған тәлім тәрбиемізбенен қоғамға жарамды, мемлекетімізге жарамды, ұлтымызға жарамды ұрпақ тәрбиелеп шығуға нәсіп етсін.